Қызылорда қаласындағы бірнеше көпқабатты үйдің тұрғындары жедел сатыға зәру. Қалада ескі үлгідегі 9 қабатты екі үй тұр. Екеуінде де лифт бар, бірақ жұмыс істемейді. Бұл мүмкіндігі шектеулі жандарға айтарлықтай қиындық туғызып отыр. Аламалы таусылған зейнеткерлер балконнан әрі салмайды. Не кіреберіске, яғни подъезге шығып таза ауа жұтады. Тіпті 2 жыл далаға шықпаған адамдар да бар екен. Бір қызығы, тұрғындар аты бар, заты жоқ лифт үшін ай сайын ақша төлеп келеді. Тілші материалын бірге көрейік. Тұрғындар үшін жоғары қабатқа күнделікті баспалдақпен мініп түсу расында оңай емес. Әсіресе егде жастағы адамдар ентігіп әрең шығады. Мерей мөлтек ауданындағы 9 қабатты тұрғын үйдің тұрғындары осындай лифтінің азабын ұзақ жылдардан бері көріп келеді. Бір қызығы, бұл үйге 2011 жылы мемлекеттік бағдарлама арқылы қайта жаңғырту жұмыстары жүргізілген және де жаңа лифт орнатылған. Алайда тұрғындар әлі күнге дейін лифтінің игілігін көре алмай келеді. 80-нің сеңгіріне шыққан Фатима әжей соңғы рет жер басып есік ауласына қай кезде шыққанын ұмытып та қалған. Таяққа сүйеніп әзер жүретін ардагердің күнде көретіні осы 4 қабырға. 9-шы қабаттан сүймелдеп түсіру үйдегілерге де оңай емес. 10 қабаттан зейнеткер жерге көктен қарап, балконда тұрып таза ауа мен тыныстаудан басқа амалы жоқ. Шыға алмаймын далаға, неге балконға, подъезға шығып отырамын шамалы. Екі жыл болды далаға шықпаған. Больницаға барайын десем, аяғым істемейді, дұрыс жүрмейді, соңы бара алмайын. Скорый помощь шақырады қызым. 9 қабатты үйде тұратын мүмкіндігі шектеулі жандарға да лифтінің жоқтығы айтарлықтай қиындық туғызып отыр. Ал пәтер иелері болса, қайта жаңғырту бағдарламасының шартына сәйкес 2015 жылдан бері жұмыс істемейтін жедел сат үшін ай сайын төлем жасауға мәжбүр. Бұл модернизация істелгелі салған лифт қой, новый. Салтта бір күн істеді, жауып жатты. Енді модернизацияның ақшасын лифтін бәріміз қосып отыр. Аймай төлеп отыр, бірақ лифті ешкім пайдаланып отырған жоқ. Жергілікті әкімдіктегілер Мерейдегі нөмірі 1-ші тұрғын үйге орнатылған жедел саты пайдалануға жарайтынын айтады. Мәселенің төркіні 400 мыңға жуық тұрғыны бар қалада лифтілердің техникалық қауіпсіздігін қадағалайтын бірде-бір лицензиясы бар мекеменің жоқтығында болып отыр. Сондықтан төтеншеліктер бұл үйде лифтіні іске қосуға тыйым салыпты. 2015 жылы жұмыстар жүргізетін лицензиясы бар мекеме Шымкент қаласынан шақыртылған болатын. Нәтижесінде тұрғындардың бір ауыздан келісімге келе алмауы салдарынан ол мекемені сол жерге жедел сатыны күтіп ұстау қызметін әрі қарай жүргізуге ешқандай мүмкіндік болған жоқ. Жалпы шаһарда ескі типтегі 9 қабатты небәрі 3 ақ үй бар. Алайда заман көші дамығанмен ол үйдің тұрғындары үшін әзірге лифтімен мініп түсу арман күйінде қалып тұр. Қызылордадан Әділбек Сергілі, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық арнасы.